1943 жылы тағы бір қазақ баласы құжатына жас қосып жаздырып майданға аттанады. Отан үшін тәуекелге бекіген шаңырақтың кенжесі Асылбек Жәзиұлы қан майданда оқ құшқан әкесі мен екі ағасының кегін қайтармаққа серт етеді. Бозбала болып аттанған ардагер 1950 жылы офицер болып елге оралады. Мен почти 17 жасында, бір жасым артық болып 17 жасымда 46 жылы февралда алындым мен. Мен 25 жасым, бірақ мен 26 жылымын. Қарағандыдан, адамдар келді, Ақмоладан келді, соны жинап, отправить етті. 10 сөтке жүріп, Фрунзеге бардық, Киргизия. Ол кезде Фрунзе дейді, қазір Бішкек қойын. Ол сонда барып, военный пехота училище дейді. Соған жібер, біздің менің 8 класс білім болатын. Соғысты мен Австрияда, Австрия мен Венгрияның арасында Шапрон деген станция бар. Приграничный. Сол жерде бітірдім оқы. Екінші май күні. Сұр аспанның гүрілдеп ажал төккен жылдарын ардагер күрсініп еске алады. Асылбек Ақсақал Украинаны, Шығыс Пруссияны, Австрияны азат ету операцияларына қатысады. Ұрыстың ең бір кескілескен жерінде талай жолдас жазым болды. Талай асыл азаматтар жер жастанды. Өткеннің бейнетін бейбіт заманның зейнетіне алмастырған қария бүгінде бақуатты күн кешуде. 90-ның тең ортасына келіп қалған Асылбек Жазиұлына жастар мен түрлі ұйымдар жиі келіп тұрады. Аға буынға қамқорлық танытуға кәсіподақ мамандары да өз үлесін қосып келеді. Для ветеранов данная акция она. Ардагерлерге қашан көңіл бөлуге қызмет қылуға әзірміз. Жиі келіп қариялардың денсаулығын қан қысымын тексеріп тұрамыз. Ақсақалдың жүрек қағысы қалыпты. Көңіл күйі көтеріңкі. Бұл өте жақсы. Ардагерлердің ел мен жерді сақтап қалуға қосқан үлесін ешқашан ұмытпаймыз. Біздің орган қиыншылығымызды көрмеңдер. Тек қана жақсылығымызды көретін болыңдар. Жақсы еңбек етіңдер. Асылбек Ақсақал соғыстан кейін елге оралып, жұбайы орынбасар Шайкен қызымен бірге бақытты ғұмыр кешеді. Көкшетау өңіріндегі Арықбалық, Баладар, Ленинград аудандарында партия хатшылығы қызметтерін атқарады. Орынбасар әжеде соғыс жылдары тылдағы тынымсыз еңбекке араласқан, кейін шәкірт тәрбиелеп ұстаздық еткен. Қазыналы қариялар ел ертеңі жастарға үлкен үмітпен қарайды. Ауғанбек Манарбекұлы, Ермек Махметов, Шоқан Таукеев, Көкше ақпарат.